Қарамтау қаласындағы көп қабатты үйдің қасбетіне Абай Құнанбайұлының бейнесі салынды. Қатар тұрған үйдің қабырғасына бір шумақ өлеңде жазылған. Бұл ақынның 175 жылдығына орай алдын ала жоспарланған шаруа. Айта кетейік, бұл жұмыстар үшін бюджеттен қаржы бөлінбеді. Кәсіпкерлер демеуші болды. Абыроймен аяқталса, қала көшесіне сән беріп тұрары анық. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай Қарамтау ауданының орталығында көп қабатты үйдің қасбетіне осы ұлы ақынның бейнесін салып жатырмыз. Жұмыс үш күнге созылады, не бүгін ертең аяқталу жоспарланып отыр. Ұлы ақынның туған күніне орай аудандағы мәдени шаралар онлайн түрінде өтті. Абай Құнанбайұлының шығармасын насихаттау мақсатында 13 жастағы Диас ақын сурет салынған үй жанында өлеңін жатқа оқыды. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатсыңыз. Дүниеде өзі малдозы ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кескенсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты, ақылменен жеңсеңіз.